Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода қиярларды қысқа арнап тұздайтын боламыз. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Сіздерге барлығын түсінікті етіп видеода айтатын боламын. Ең алдымен қиярларымызды бір түнге салқын суға салып қоямыз. Менде қиярлар осылай салқын суда тұрды. Енді жақсылап жуып тазалап алып, осылай екі шетін кесіп алып тастаймыз. Қатты үлкен қылып кеспеңіздер, осылай шамалы кішірек қылып кессеңіздер жеткілікті. Енді шіріген жерлер болса, ондайларды да кесіп алып тастайсыздар. Келесі шамалы қызанақ қосамыз, және де чесноктан осылай 3 басын алып суға салып қоямыз. Сол кезде жақсы ашылатын болады. Енді болгар бұрыштан осылай 2 түрлісінен, ашты бұрыштан және де осындай капуста қажет болады. Енді өз қалауларыңыз бойынша достар, енді крышкаларымызды міндетті түрде осылай ыстық суға парлап аламыз, және де банкілерімізді де жуып тазалап, оларды да осылай парлаймыз. Мен болгар бұрышын майдалап кесіп турап алдым. Капустаны да турап дайындап қойдым барлығын. Енді мендегі банкілерімнің барлығы парланып дайын тұр. Енді укроптың осындай кепкен түрінен бір басын саламын. Чесноктан 3-4 штугын салып, ашты бұрыштан жартысын қосамын. Біреуін қоссаңыздар қатты ашты болып кетеді. Сондықтан да шамалы жартылай кессеңіздер жетеді. Енді капусталарымыздан және де қиярларымыздан осылайынан видеода көріп тұрғандарыңыздай барлығын әдемі етіп, бір тегіс етіп салып шығамыз. Ішіне жақсылап тығыздап салыңыздар достар, бос орындар қалып кетпеуі керек. Келесі қызанақтан 2-3 данасын қосамыз. Болгар бұрышынан, капустадан шамалы осылайынан қосамыз. Достар, егер қызанақ болмаса, тек қана қиярдан жаба берсеңіздер де болады. Бірақ енді осылай түрлі түсті етіп жапсаңыздар өте әдемі, және де дәмі де керемет болып шығады. Мінекей барлығын осылайынан тығыздап, ешқандай да бос орын қалып кетпеу керек. Осылайынан тығыздап, тығып сала береміз. Менде бірінші банкім дайын болды. Енді дәл солайынан қалған банкілерге де дәл солайынан салып шығамыз. Достар, ашты бұрышты қосқан кезде естеріңізде болсын, біреуін қоспаңыздар. Соның жартысын шамалы кішкене қоссаңыздар да жеткілікті. Себебі қиярлар өте ашты болып кетеді. Мінекей қалғандарында видеода көріп тұрғандарыңыздай барлығын салып шығамыз. Құрметті менің көрермендерім, сіздерге бір өтінішім, астындағы подписация батырмасын басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздермен көптеген осындай қысқа банк жабу түрлерімен бөлісетін боламын. Видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Мен сіздердің пікірлеріңізді міндетті түрде оқитын боламын. Мінекей басқа барлық банкілеріміздің бәріне көкөністерімізді салып шықтық. Енді ең соңынан осындай лава жапырағынан және де шамалы қара бұрыштың осындай горошек түрінен саламыз. Енді бұны ең астына салсаңыздар да болады. Мен енді ең бетіне салдым. Міне қара бұрыштарымызды салып шықтық. Енді ыстық суымызды банкілерімізге ақырын құямыз. Алдын ала ыстық суларыңызды қайнатып дайындап қойыңыздар достар. Мінекей ыстық суды құйғаннан кейін бір дегеннен крышкасын жауып, осылайынан 15-20 минутқа қойып қоямыз. Ішіндегі микробтары өлуі керек. Мінекей достар, бізде ыстық суда 15-20 минуттай тұрды. Енді ақырын видеода көріп тұрғандарыңыздай ішіндегі керек емес суды төгіп тастаймыз. Бұл су бізге қажет емес. Енді крышкаларын алып, осындай аспирин таблеткасынан 2 литрлік банкіге 2 дана таблетканы қосамыз. Егер сіздер 3 литрлік банкіге жабатын болсаңыздар, 3 дана
таблетканы қосамыз. Бұл бізде аспирин таблеткасы ешқандай да адамға зияны жоқ. Керісінше біздің банкіміздің атылмауына және де қысты күні әдемі болып шығуына өзінің көмегін тигізеді. Енді 2 ас қасықтай толтырмай тұз саламыз. Егер қатты ашты болған қаласаңыздар 2,5 қасықтай қоссаңыздар болады. Енді үстінен қайнап тұрған ыстық суымызды толтырып құямыз және де крышкасын жабамыз. Міне достар, осымен біздің банкілеріміздің барлығы дайын болды. Енді осындай жапқыштың көмегімен жақсылап мықтылап тұрып крышкасын жабамыз. Достар, сіздерге бір кеңесім, сіздердің осындай жапқыштарыңыздың сапасы жақсы болуы керек және де крышкаларыңыздың да сапасы жақсы болсын. Себебі егер дұрыс жабылмай қалған кезде солдан да біздің банкілеріміздің көтеріліп атылып кетуі мүмкін. Сондықтан да сапалы осындай жапқышты алғандарыңыз дұрыс болады. Міне достар, барлығын мен жақсылап жауып шықтым. Осылайынан төңкеріп бетін жылы көрпемен жауып бір түнге қалдырып қоямыз. Міне достар, осымен біздің банкілеріміз дайын болды. Өте оңай жасалады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Әйгерім. Келесі видеоларда кездескенше достар, және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.